Астанадан 40 шақырымға шықтықта Қойгелді дейтін шағын ғана ауыл бар. Қыс ортасында қар құрсауында бұйығы тірлігімен жатқан осы ауылда бала Жұмабек мектепке барды. Даңғыл еңбек жолының алғашқы баспалдағын мектеп мұғалімдігінен бастады. Тәшенов Жұмабек осы жерде үлкен дөкөй мектеп болған. Мектеп пансионат. Сонда оқып, ер жетіп, қызмет істеп, осындай дәрежеге жеткен адамымыз, азаматымыз, біздің осы ауылдың, Қойгелді ауылының. А потом он понял, что там... Ол бала кезінде мал бағуды емес, оқуды армандады. Жаяу жалпылай қалаға кетіп бара жатқанда, арбамен кетіп бара жатқан орыс отбасы кімнің баласысың деген, жетіммін деп жауап беріп, жолаушылармен жетіп қалған. Қалада техникумға түсті. Білімге зерек, еңбек құржас Жұмабектің мінезі кішіпейіл, көпшіл, іскерлігімен танылды. Ел мақтығын жігітке ауылдың қыздары ғашық болып, жарыса хат жазған. Мектепте Жұмабек ағамыз мұғалім болды. Мұғалім болғанда өзі биік адам, өзі бой ұзын, көзі бадырақ, үлкен адам көрініп тұр ғой. Соның ішінде мұғалім болғанда ол бірінші көрінетін адам. Соған қыздар ғашық болады. Қандай сол қыз соған ғашық болмай. Сол қыздар соған ұялып хат жазады. Хат жазғанда соны менің шешеме береді. Менің шешем бірін қазақтың қыздарын бірінші оқушы болды. Жұмабек Ташев оның баяны соны өзі. Сол кісі хаттарды оқиды. Сосын қай қыздарға жауабын береді. Сол ақырындап сол менің шешеме айтты. Сен қанкеш менің тайны агентсің деп. Сол мен ақырындап жүріп шешем бірінші комсомол болған. Комсомолдың арасында сосын бірге олар мынау ШКМ, школа коммунистической молодежи, қызыл юрта тікті. Ісіне мығым, шаруаға ширақ, елді сөзіне иландыра алатын Жұмабек Тәшенов қызметте тез өсті. Ауданда одан кейін облыста жауапты қызметтерде қайраткерлігімен танылды. 1952 жылы Ақтөбе облысының бірінші хатшысы қызметіне тағайындалды. 37 жасында бар болғаны Ақтөбеге ауысып барады. Сол Ақтөбеге ауысып барған кезде соғыстан кейін қалжыраған, халықтың жаңағы шаруашылығы жолына қойылмаған сондай жаңағы қиын кезде Ақтөбеде сол шаруашылықтар дейінде өнеркәсіпті тау-кен жаңағы істерін ұйымдастыру мақсатында өте біліктілік танытып жас болса да мына өнеркәсіп саласын бөлек бөлгізіп, транспорт саласын бөлек бөлгізіп, оның жоспар жаңағы барлығын шығындарын, оған қанша қаражат сұралатын республикадан барлығын жасатып, соны ұсыныстарымен жаңағы өткізгенде, соны жолға қойғанда Жұмабек Ахметұлы Тәшенов келді. Одан кейін мынау Хромтау қазіргі жұмыс істеп жатқан, сол кездегі мынау кен алқаптарының барлығын негізін қаланып, ары қарай жаңағы жұмыс жасауына бағыт бағдарын жасап берген досы Жұмабек Ахметұлы Тәшенов деп айтуға болады. Тәшеновтің тағы бір қайраткерлік қыры жоғарғы кеңестің төрағасы болған кезде көрінді. Сонау 1937-38 жылдары халық жауы деген жаппай жалаға ілінген арыстарымызды ақтау ісіне белсене атсалысты. Саяси қуғын сүргін құрбандары Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин секілді тұлғалар есімінің қайта тірілуіне Тәшеновтің сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Аялы ақын Мағжан Жұмабаевтың да есімін асқақтатып, ресми түрде ақтап алуға барын салып бақты. Жұмекен ақынның өлеңдеріне, өміріне бозбала күнінен қанық болған. Солтүстік Қазақстан облысында еңбек еткен кезде Мағжан Жұмабаевтың туған ауданында бірнеше жыл еңбек еткен. Мағжанның жырларын, кітаптарын, еңбегін сол жерлестерінен білген. Рухани сырлас хәм мұңдас болып кеткен Жұмекен Бауыржан ағаны жиі жұмысына шақырып алып, ұзақ әңгімелесе екен. Кел, қазақша көрсейік. Алдынан құшағын жайып төрге тұрғызған Тәшенов тағы бір тың деректі батырдың өз аузынан естіген. Жа, неге шақырдың? Қашанда уақыт қымбат. Әсіресе сенде ел басқарып отырған азаматтың әр минуты есептеулі. Біздей отставкадағы полковниктерге мән берме. Вопрос? Бауке, Мағжан Жұмабаев туралы өзіңізден бір ауыз білсем деп. Секрет сақтауға қалайсың? Сатқындық қанымда жоқ қазақ.
Да. Соғыстан кейін қызмет бабымен Сібірде Мағжанды кездестірдім. Мағжан? Мағжан тірі ма? Тірі. Екінші рет кездесуді Құдай жазбады. Кездесем деген уақытында кездесе алмадым. Мағжаннан тірі де айырылдым. Қалай сонда, Көке? Мағжан атылмаған ба? Өмірде не болмайды? Соғыста өлді дегендерде тірі шығып жатыр. Тут не бір секреттер. Тем более НКВД. Мағжан не айтты ба? Адамдардан көңілі қатты қалған. Қорқат. Тозған. Вот мы какие сволочи. Адам айуаннан да жаман. Қолына түспе. Қорқау биліктің қорқытқаннан қорлағаны жаман. Жұмабек ағаның соғыс ардагерлеріне құрметі ерекше болды. Бауыржан Момышұлының баспада ұзақ жылдар жатып қалған қолжазбасын кітап етіп бастырды. Баукеңе Кеңес одағының батыры атағын алғызып беруге тырысса да сәті түспеді. Есесіне Рейхстагқа алғаш болып ту тіккен Рахымжан Қошқырбаевтың атын асқақтатты. Тәшеновтің араласуымен сарбаздың ерлігі құжатпен дәлелденді. Енді ол арасында заманында Рахымжан өзінің қызметтерін бәрін айтады, қалай болып қалай ойлады. Режим жүрді, ел танымайды мені анамды. Ақырайты оған наградын бергізді ғой. Шымкентте жүрген кезде бір тойға барса, ортадан төмен қарай Жұмабек Ахметұлы отыр екен дейді. Соны көріп қалған жанаға кіріп келген Бауыржан Момышұлы айтты дейді. Ай, халқым, мен батыр емес батыр, нағыз батыр. Ана отыр ғой сендер, оны құрметтеп жоғары қарай лайықты орнына отырғызыңдар деп жаңағы ұсыныс жасады дейді. Содан халық өре түрегеліп ол кісіні апарып төрге жаңағы жайғастырған бір қызық жағдайлар болған дейді. Бір 1954 жылы КСРО бойынша тың егеру науқаны басталып, Қазақтың құнарлы жерлеріне түрен салынды. Жолдамамен одақтың түкбір-түкбірінен 2 миллион адам ағылды. Қазақ даласында 337 кеңшар құрылып, мыңдаған техника жеткізілді. Әрине, бұл науқан бір жағынан ауыл шаруашылығының әлеуетін арттырғанымен 9 миллион гектар жердің құнары желге ұшты. Жергілікті ұлттың мүддесі ескерілмей, 700 қазақ мектебі жабылды. Елді мекендер мен жер су атаулары өзгертілді. Ақмола қаласы Целиноградқа айналып, қазақ елі санаулы жылдың ішінде көп ұлтты мемлекетке айналып шыға келді. Бәленбай миллион халықты әкеп төккендігі саясат сол айтып отырмын ғой. Патшаның қаруымен сан ғасыр істей алмаған нәрсесін біз бір қаулымен, соқамен, достықпен жасадық деп өзі солай жариялап айтқан ғой. Демек, мына жердің бәріне халқын төгіп алды, жаңағы ішінде неше түрлі сотталғаны бар, сотталмағаны бар. Никита Сергеевич, вызывали? Жаз. Тың егеру саясатына орай, кеңестер елінің түрмесіндегі айыпталушыларды ертеңнен бастап, Қазақстан өлкесіне жер аудару мәселесі қолға алынсын. Тың егеру науқаны желеу болып, 1960 жылдары солтүстік өңірдегі 5 облысты қамтитын орталық тың өлкесі дейтін аймақ құрылды. Басшылары тікелей Мәскеуден тағайындалған, өз алдына дербес бюджеті бар алып құрылымға айналдыруды көкседі. Солай жасады да, оңтүстік Қазақстан облысы мен Маңғыстау облысының да жағдайы қыл үстінде тұрды. Мәселе тек жер бөлу ісіне келіп тірелді. Үш аймақты өзге республикаларға бөліп беру жөнінде Мәскеуде өткен кеңес Тәшеновтің намысын оятты. Табанда қарсылығын көрсетті. Никита Сергеевич, жер мәселесі Қазақтың
Конституция заңына ғана бағынады. Сен кім едің? Тоже мне кускин убать. Я покажу всем предметам. Вот тогда, тогда будьте знать Хрущева. Я хозяин земли. Я! Әділет ойыңыздан көрінбейді, амалыне қалсадағы көңілмейлі. Бір тұтас республика Қазақстан жырымдап жермес ол бөлінбейді. Сонда тілімді мына қазақ алмады деп құрушы қып-қызыл болып долданды кетті. Тәшеніп тайсалмады қаһарынан кеткенде Алпамыспен қобыланды. Ал себебі құрушыптың ол кезде құрушыпқа қарсы тұру оңай болмаған бұл Сталиннен кейінгі толға болған. Білесіз бұл Біріккен ұлттар ұйымының ол кезде Лига наций дейді. Сонда сөйлегенде аяғындағы туфлиін шешіп алып үстел тұрған ғой. Бүкіл американдырыл деткен. Я вам покажу Кускину мать деген. Жарты әлем шоршыған құрушыптан қорқ. Сүйткені азу алты қарыс, ешкімнің сөзін тыңдамайтын аққоз құрышыққа тайсалмастан қарсы тұрған Тәшеневтің қуаты қандай деп ойлаңыз. Сонда оған рух беріп тұрған не нәрсе? Ол мына туған жеріне деген, еліне деген махаббаты әр үлкен сана, үлкен түйсік, үлкен ой ғой. Ол кешегі аруақтар оны демеп тұр ғой. Мына жерді беруге болмайды басқа басқа. Ал егер сонда ол көңіл салса, Тәшеневке алтын жұлдыз да берілер ме еді? Одан да жоғары көтерер ме еді? Арқасына қағар ма еді? Ол тайраңдап жүрер ме еді мысалы? Өзінің жеке басына өзі. Қазақ халқының мүддесін қорғаушы асыл азаматы ретінде мансапқа бас имей халықтың мәртебесінің алдында, қазақ халқының даңқының алдында, тарихының алдында, намысының алдында өзін азаматы ретінде ұстай білген міне Тәшеневтің биіктігі осында. Ал енді Тәшеневке қазір Құдайға шүкір құрмет көрсетіліп жатыр. Мінекей барлық жерде мерейтой болып жатыр, кітаптар шығып жатыр. Астанада көшенің атын беті үлкен. Құрышып айтты дейді, мен сенің қаулыңа қарамаймын. Мен ерегіскенде үкімді Москвадан шығартамын дағы осылай ала салам деген ғой. Сонда Құрышып айтқан, сіз Құрышыпқа Тәшенев айтқан, сіз үйтетін болсаңыз мен сізді Гаагадағы халықаралық сотқа беремін. Ол өзім қазақ деген бір атаның тереңнен төрт мұхитты тулатармын, бұтарлап отар елді жұтпақшы деп мен сізді ай әлемге шулатармын деген. Жер берген Құдай дарқан қазағыма, көнбейді құйтырқыға, мазағыңа, өтпейді ешкімнің өң үшінен тас болып тұрып қалар тамағыңа деген. Маған десең, отқа өрттеп, пісіріп же, түрменің түбін өттік, бәрібір бұл ойын жүзек аспайды, мұндай мәселені айтпақ түгіл, осы күн тәртіні қоюға болмайды деп қасарысып тұрып алған. Қазақтың мақалы бар, туғаныңа тор айтсаң жақпайсың деп. Иә, ал енді мінекей осындай ашық айтатын мәселелерін, осындай мінездерін, принципиалдық жақтарын әркім әр салаға жүгіртетін. Екімінші жылдары танымал ақын Баянғали Әлімжанов Тәшеневтің еңбегін паш ететін 300 жылдан тұратын Жұмабек Батырдың жұлдызы атты поэма жазып шықты. Шындыққа құрылған шығарма көпшілік оқырманның ықыласына бөленді. Бәрі де жер емес пе СССР-дің, СССР болмағанда өспесенің. Егер де айтқанымды жасамасаң, мен саған өлілгінші өшті сөрім, қуғындап, кісені салып, торға қамап, төбіңді сүймеммен көп төсерім дейді. Сонда Тәшеніп айтады, қылып ал қыларын пісіріп же, етімді отқа қақтап, түшіндіп же, уатып сүйегімді, күлімді шаш, көнбеймін мұндай қорлық ісіңізге, қазақтың жерін қылғи салам деген ой көрмесін өңтігі түсіңізге дейді. Егер де осы заңды мойындамасаңыз, мен Қазақстанның премьер-министрі ретінде сізге қарсы тұруға әзірмін. Тіпті болмаса, әлемдік саяси билік қоғамдарына шағынамын. Мансаптан ұлттық мүддені жоғары қойған Жұмабек аға 5 ай жұмыссыз қалды. Онда да еңсесі түсіп, езілген жоқ. Ғылыми жұмыстармен айналысып, балаларының тәрбиесіне қарауға мүмкіндігі туды. Зайыбы Бәтес апай бәйтерегін құлатпады. Жұбатты қолдады. Они прожили вместе более 45 лет. И сколько я себя помню? Атам мен әжем 45 жыл тату өмірден өтті. Есімді білгелі, мен олардың ренжіскенін көрген емеспін. Әжем өте білімді, мәдениетті. Пікірін ақырын айтып, көзқарасын ашық айтып отыратын. Мың 1961 жылы 6 қаңтарда орнынан алынады. Сонда екі ақ беттік айыптау жаңағы жасалған, оны біздер
Жумабек Ташевтің қоғамдық саяси қызметін өмір тарихын зерттеу барысында президент мұрағатынан тауып алдық. Бұрынғы енді орталық комитеттің мұрағаты ғой. Сонда мынандай айыптаулар жасайды орнынан алған кезде. Мемлекеттің есебінен жомарттық жасады дейді. Оның астарында мемлекет және қоғам қайраткері өнер қайраткерлеріне үй бергізген. Соны жаңағы қаралап бетіне басады. Өйткені ол үй қазақ қайраткерлерін тиіп кеткенде партапараттағы мынау шенеуніктерге тимей қалған ғой. Шынында да Жұмабек Ташенов шығармашылық адамдарына, дарынды тұлғаларына пайдалы іс жасауда белсенділік танытты. Министрлер кеңесінің төрағасы болып тұрғанда, ол Алматыдағы Қабанбай Батыр көшелерінің қиылысындағы 120 пәтерлік үлкен жаңа технологиямен салынған үйді түгелімен өнер мен әдебиет қайраткерлеріне бергізді. Осы Қонаев көшесіндегі нөмірі 135-ші үйді бүгінге дейін жұрт мақтаныш ретінде Қазақ ауылы немесе Тәшеновтің үйі деп атайды. Бибігүл Төлегенова, Құрманбек Жандарбеков, Шара Жиенқұлова сол тұста жаңа пәтердің кілтін алып мерейлер үстем болды. Сонымен бірге Алматыдағы көптеген мәдениет ғимараттарының салынуына да тікелей атсалысты. Жұмабек Тәшеновтің осы жақсылығын танымал режиссер Ерсайын Төлеубай «Алдаспан» спектакліне енгізді. Бірде үкімет басшысының қабылдауына келген актриса, цирк өнерінің негізін қалаушы Гүлжахан Жанасбаева Тәшеновке үрке кіріп, шаттанып шығады. Рахмет. Басқа одақтас елдің бәрінде цирк өнері ашылған. Тек бізде Қазақстанда жоқ. Бұл да басты мәселе. Айналайын қарындас, мына сенің жоспарың бүгінгі мен азаматпын деген әрбір ер жігіттің ойында жоқ жоспар. Қазақтың қыздарының ерлігі әлеммен мәншүкпен бітті ма десем, бар екесіңдер ғой қарындас. Ай, Жұмабек аға, мен сізді қабылдай ма, қабылдамай ма деп қорқа-қорқа келіп едім. Мүлдем олай емес екенсіз. Сіздей де қазақ болады екен ау. Гүлжахан Ғалиева деген, Жанасбаева деген, ол өнердің адамы. Ол кісіні алғаш циркті салған адам, әйел басыменен. Мына қазақ концертті негізін салған адам. Ол кісіде бір жоқтаушы жоқ болатын. Онда осыған кіргіздім. Сол жылдары республикалық қазақ әдебиеті мен социалистік Қазақстан басылымының басуына қауіп төнді. Қазақстан Компартиясы орталық комитеті бюросының 1958 жылғы 28 шілдедегі Қазақ әдебиеті газетін жабу туралы мәселеге қол қойылған. Осы басылымдарды аударма газетке айналдыру көзделеді. Тіпті сол кезде социалистік Қазақстанның қара шаңырағын ұстап отырған Шәріпов өзінің «Казахстанская правда» газеті редакторының орынбасары болып қалуға да қарсы еместігін білдіреді. Осы сәтте отырысқа қатысып отырған Жұмекең, социалистік Қазақстанда ашқанда сен емес, жабатында сен емессің, не деп тұрсың өзің деп зекіп тастаған. Қазақ халқына жасаған жақсылығы, бұл Ленинның жаңа көшесін қоямыз дегенде Ленин емес, ол жерге Абайдың көшесі болды, Абайдың көшесін қойдыртып, онан кейін ол жерде Ленинның ескерткіші емес, Абайдың ескерткішін қойдыртып жібергенде осы Жұмабек Ахметұлы Тәшенов болады. Жалғыз Алматының ғана емес, күллі Қазақстанның мақтанышына айналған Медеу мұз айдынының салынуына тікелей себепкер болған Жұмабек Тәшенов болады. Кеңес одағының жоғарғы кеңес төрағасы Климент Ворошиловты ескі стадионға ертіп келіп, жаңа салынатын кешеннің сызбасын, керекті қаражаттың құжаттарын дайындап жүгіргенде Жұмекең еді. Сөйтіп, Республика министрлер кеңесінде бір жылға жетер-жетпес уақыт жұмыс істеген Жұмабек Тәшеновті оңтүстік Қазақстан облыстық атқару комитеті төрағасының орынбасары қызметіне төмендетіп жіберді. Алайда, мансабымнан айырыламын деп ешкімнің алдында иілмеген тұлғаның мерейі оңтүстік өңірде артпаса мұқалған жоқ. Дереу өңір экономикасын дамытуға білек сыбана кірісіп, бар күшін сарп етті. Халықтың ықыласына бөленді. Сәуір айында 61-ші жылы Шымкентке жаңағы облыстық оңтүстік Қазақстан облыстық атқару комитеті төрағасының орынбасары етіп екінші дәрежеде апарып
жаңағы орнынан түсіргенде, бірақ ол қызметті де Жұмабек Ахметұлы қомсынған жоқ. Халық әрдайым халықтың ортасында болып, алдына келген адамдардың бірде-бірінің арызы қайтарылмайды екен. Барлығын тиісті жеріне жолдап жібереді, немесе хабарласып айтып тапсырып жібереді. Осындай мұқтаж адамның арыз шағымын қарап, көмектесулеріңді сұраймын деп. Яғни бір сөзбен айтқанда, бүкіл ұлтқа деген жанашырлығы ерекше азамат болған, сол себепті бүкіл қазақ халқы оны жақсы көрген. Ең қандай дау қиын шешілмейтін жерлер, соған бірінші басшы Валерий Андреевич Леденцов деген басшы болған, сол жерде жүрсін, сол жерде басы қатып жаңағы айналсын деген мақсатпен сонда жерге жіберіп қойды екен. Қайда дау, қайда дамай, сол жерде шешілмей жатқан жерлерге. Соған барған кезде ол өте мықты халықтың қалаулы болған азаматы, ол жерде дау да шешіледі, дамай да шешіледі. Халықтың мұқтажы да шешіледі, яғни барлығын шешіп қайтатын азамат болған. Своих действиях человек решительный. Ол жылдам шешім қабылдаумен ерекшеленді. Бірден шешім қабылдап, істің соңына дейін бітуін қадағалайды. Талап етуі күштеді. Тұра тұрыңыз, кеңесейік, кейін қарайық деп, ұзын арқау кең тұсауға салмайтын. Қолынан келмейтін ісінің басын ашып айтатын. Шымкентте сол себепті елдің бәрі Тәшеновті ерекше жақсы көрді. 1961 жылдан бастап 1975 жылға дейін оңтүстік Қазақстан облысының белді қызметінде істегенде де Жұмабек Тәшенов мәдени құндылықтардың сақталуына ерекше атсалысты. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің қайта қалпына келтіру жұмыстарына білек сыбана араласып, тікелей бақылауын алды. Сол кісінің басшылығымен күрделі жөндеу өткізіп, көрікті кесененің жан-жағы абаттандырылды. Сол кезде көміліп қалған шығыс моншасы қайта ашылып, мәдени мұраның болашақ ұрпаққа мирас етіп қалдыруға қажыр күшін салды. Тәшенов бір кездері биліктің шорбасына шыққанда өзін қолдаған, қолпаштаған кейін қызметі көтерілген ізбасарларының пенделігінде көрді. Алдаспан спектаклінде осы тұс шығармашылық тұрғыда әсерлі әспеттелді. Я дәумен құтты болсын. Бұл не де болса да қазақтың орны ғой. Құтты болсын. Рахмет. Рахмет жүгі. Мен де негізі қазір анау республикалық жиылыстың мәжілісі бар еді. Оның үстіне ана үлкен кісінің арнайы тапсырмасы бар дегендей. О, 1 миллиард пұт астық алдық. Ендігерлік 50 миллион қойдың басы. Алау, құрушы, кукурузды бүкіл ауыл шаруасының түбіне жеткен жоқ па? Мен дер кезінде астыртын Москваға арыз түсірмегенімде, 5 облысымыздан, жерімізден айырылғанда қызықтың көкесі сонда болатын еді. Оның шет жағасын өзіңіз де аздап білесіз. Я, не шаруа мен? Талай жыл қызмет етіп болған жан едік. Кім болмаса, отыр деуге де жарамады. Сол бес образының біреуі дәумен осы ғана не жинақталған образ. Жинақталған образ деп бір типтер болады өзі. Бір жаман типтер, жақсы типтер деген қу адамдар болады. Соның бәрін жинақтап жазасың ана Шекспирдің тілімен айтқан кезде. Сөйтіп жазған адам. Енді бұл дәумен дегендер кімдер? Ол қазірде мына саяси билікте болсын, өмірде де болсын, қандай бір жақсының қасында бір жаман адам өзі орнынан қойды. Керемет ерліктер жасаған тұлғалар Құдайға шүкір жұлдыздай самсап тұр. Әр ерліктің өзінің тарихы бар, өзінің сыры бар, ерекшелігі бар. Ерліктің бәрі ерлік былай қарағанда. Енді былай ой жүгіртіп қарасаң, солардың ішінде Жұмабек Тәшеновтің ерлігі ешкімге ұқсамайтын ерекше ерлік. Мен осы күні отырып ойлансам, шындығында солай. Өйткені Жұмабек Тәшенов мүлдем жаңа заманның қайраткері, оның ерлігі, оның өнегесі бүгінгі және келешек қазақтың мемлекет қайраткерлеріне, саяси қайраткерлеріне үлгі өнеге болатын, басшылық қалатын ерлік. Жаны жомарт,
азаматтық парасаты бейік болған Жұмабек Ахметұлын туыстары ерекше ықыласпен еске алады. Жақсының аты өлмейді деген осы да. У меня вот такой есть ученик, что мне делать? Дядя Жұмабек меня... Мектепте мұғалім болып жүрген кезімде Жұмабек ағадан бір кеңес сұраған едім. Класта жетесіз, мазасыз, сұғанақ қол Валерий деген бала болды. Қарт әжесінен басқа ешкімі жоқ. Әлгі бала күнде бірдеңе бүлдіріп есімді алды. Сонда Жұмабек аға ол балаға басқа қырынан қарауға тырыс деді. Содан уақыт өте келе түс мезгілінде әлгі оқушыны үйге келіп ас бердім. Әжесіне дастархан дәмінен ауыз тигіздім. Әлгі баланың тентектігі басылып, көзқарасы өзгеріп, адамшылығы ояна бастады. Батырлығы мен батылдығынан бөлек жүрегі кең асылағаның қамқорлығын көрген жандардың бірі Сахыбжамал Сәбірова. Әкесінен ерте айырылған тұлымшағы желбіреген қыз техникумда жүріп, практикадан өтуге Шымкент қаласына барады. Туғаны жоқ, туысқаны жоқ, өзге қалада жүргенде ағайындары Тәшеновке хабар салыпты. Содан жаны жұмсақ Жұмекең Сахыбжамалды өз іздеттірген. Бүгінгі күнде Жұмабек Ахметұлының бәрінен мені сол тауып алып, сол үйіне келгенде, шофер алып келгенде, сонда мен маңдайынан ескеп, как өздің туған қызындай көргеніне есімде қалды мәңгі. Мен жетім қыз жүрген, соны тауып алып, сол балалары бәрі мені жақсы қарсы алғаны, мен мәңгі есімде қалды. Өте жақсы кісі. Бөтен ау мынау, анау мынау деген жоқ. Олай маған аман. Е, оқуға түсіп келдің осында. Сол кезде Қазақстан, менің Қазақстаным деген деп жазған ұран әніміз еді. Ол ұран әніміздің сөзін жазған қазір марқын болып кетті, Жұмекен Нәжімеденов деген шақ қазақтың талантты ақын еді. Шымкентте Тәшеновтер отбасымен бірге тұрған Сахыбжамал апай Жұмабек ағаның отбасына Шәмші Қалдаяқтың жиі келетінін еске алды. Бірі әнші, бірі басшы болса да ойлаған мүддесі ортақ екеу рухтас болатын. Қалдаяқ та сол ел алмай келіп сол кісілерге неғып жүргендерін естідім, әңгімелі айтып былай айтып отырғандар. Тәшеновтің ұлы ерлігі ол жаңағы бүкіл ұрпаққа үлгі болатын ерлігі жаңағы жерін бес облыстың Қазақстанның үш өңірі ғой ең қаймақ бетке шыққан қаймасын алып қалу тағдыры ұлы ерлікке жолықтырған ел үшін кету бақыт болып құрбан биік ой асқақ сезім бойын билеп даңқты ел тарихын толықтырған партия солдаты болып жүрседегі жүрегі қазағым деп соғып тұрған ең жарық жұлдыздардың бірі жүкірін азаттық аспанында жалып тұрған. Сіздердің бүгінгі тыңдайтындарыңыз Жамал Омарованың алғашқы орындауында «Менің Қазақстаным» әні. Сөзі Жұмекен Нәжімеденовтікі, әнін жазған Шәмші Қалдаяқ.